бірінші деп мектепте жұмыс істейтін мұғалімдердің жастар берілген арифметикалық ортасын табу керек. Арифметикалық орта деген бұл бүкіл жасты қосып, қанша жасты қосып соған бөлеміз. 5 қосып 8 қосып 12, қосып 15 қосып 20 қосып 8. Барлығын қосып 6 адамға бөлеміз. Сол кезде 68 бөлінген 6. Қысқартатын болсақ 2-ге 34 бөлінген 3 екен. Бұл жауабы. Екінші деп 8, 9, 6 цифрларын қолданып, олар қайталанбайтын етіп 3-тан балы неше сан жасауға болатын табу керек. Жалпы қайталанбайтын болғандықтан мұны біз n факториал мінде есептей салуға болады. 3 санды адам санын орналастыру деген сияқты. Яғни 3-тің факториалы бұл 6. Енді сандарды жазып жауап осы көрсе болады есеп санап. Сондықтан жауап А варианты болады. Үшінші депте шарлар берілген. Жәшіктен кем дегенде екі қызыл шар болу үшін қанша шар алу керек? Жалпы біз ең нашар жағдайды таңдаймыз. 7 рет алдық, 7-інде де қызыл шар шыққан жоқ, яғни 4 ақ, 3 көк шығып тұр. Енді қалған 2 шар алған кезде біздің нақты қызыл шар шығады. Сондықтан бізде 7 қосылған 2 қызыл деп ойлаймыз. 9 рет алғанда біз нақты сенімді боламыз. Сіз жауап. Лифт бірінші қабаттан үшінші қабатқа 6 секундта көтеріледі екен. 9-шы қабаттан бірінші қабатқа түсуге қанша уақыт жұмсайтын табу керек. Жалпы бірінші қабаттан үшінші қабатқа көтерілген кезде ол бізде 2 қабат көтеріледі деп қарастырамыз. Бірінші қабатта тұрғандықтан. Сондықтан бізде бір қабат көтерілген кезде 3 секунд жұмсайды. Бір қабатқа 3 секунд. Яғни 9-шы қабаттан бірінші қабатқа түсу үшін бізде 8 қабат деп қарастырамыз. Сонда ол 24 секундты түседі екен. Бес алма, алты апельсин, сегіз алмұрт бар. Алмұрттың шығу ықтималдығы қандай дейді? Енді алмұрт бізде 8, ал жалпы жеміс саны 19. Жауап 19-дан 8-ді болады. Алтыншы есеп. 2, 5, 7, 11, 15, 20 сандары берілген. Осы сандарынан кездейсоқ бір сандағына 5-ке еселік болатын санының ықтималдығын табу керек. 5-ке бөлетін сандар 15, 15, 20 де 3 сан бар. Ал бізде жалпы 6 сан бар, 6 санның 3-і 5-ке бөлінеді. Демек 6 санның 3-і 5-ке бөлінетін сандар. 2-ден 1 екен. А жауап. 5400 қандай да бір сан бөлігі 4 сан балы. Жұлдыз санының орнына қандай санды қойған кезде 2009-ға бөлінетін саны шығады екен. Енді жұлдыз санының орнына 2-ге бөліну үшін ол бізде жұп сандар болады. Жаңа 0, 2, 4, 6, 8 деген бізде варианттар бар, 5 вариант бар. 2-ге бөліну үшін 35-і бар. Ал 9-ға бөліну үшін цифрлардың қосындысы 18, яғни 9-ға бөлінетін сан болу керек. 5, 4, 1-ді қосатын болсақ 10 шығады. Енді 9-ға бөлінетін сан бізде 18. 18 шығу үшін біз тек қана 8-ді қосқанда шығарамыз. Жауап А. Компанияда 3 азамат жұмыс жасайды. 3 тілде сөйлейді екен. Енді Мұрат осылардың ішінде біреуімен кездесіп қалған, ағылшын тілінде сөйлесетін адаммен кездесу ықтималдығын табу керек. Енді бізде 3 адам 3 тіл ағылшын тілінен біреу ғана, сондықтан 3 адамның біреу ғана ағылшын 3-тен 1 ықтималды. 2 3 бұрышты өлшеген екен. Сүйір бұрышты 3 бұрыш бар. Және де доғал бұрышты 3 бұрыштар бар екен. Енді осындай 4 өлшем бар. 110, 75, 65, 15 деген. Енді біз доғал бұрыштымыз. 110-ға қайсысын ала алмаймыз? Егер біз 75-ті алатын болсақ, онда бізде 180-ден асып кетеді. Сондықтан 75 ол мына жақтың бір бұрышы, сүйір бұрыштың бір бұрышы. 65-ті алатын болсақ, 65-тен де мына жаққа екеуіне де бола алады. Мысалы, 110 жаққа алатын болсақ, онда 175 болады. 65 мұнда болуы мүмкін. Егер 65-ті мұнда алсақ, онда мынау бізде 5 градус болады. Ал мына жақта ол 15-ті қоятын болсақ, онда 90 мына бұрыш 90 градус болуы керек. Ал бізде сүйір бұрышты болғандықтан бұл
вариантты ала алмаймыз. Яғни 15 деген градусты 75-тің жанына алуға келмейді. Сол себепті 15 бізде доғал бұрышты бұрышқа кетеді. Оны бізде 15 болады. Демек бізде 65-ті алып тастаймыз. 65 онда бізде мына жаққа барсын. Сонда 110 мен 15 бар. 125 болды. Енді мына жақ бізде 55 болады. Бұрыштар таптық. Ал мына бізде 40 градус болады. 90 келмейді. Сонымен сүйір бұрыштың кіші бұрышы 40 градусқа тең. Есеп шарты бойынша ең аз ақша қайсына кететінін табу керек. Яғни пойызбен баратын нұсқа бар және де көлікпен баратын нұсқа бар. Үш адам пойызбен барса, онда бір билеттің бағасы 2265 болғандықтан үш адамға көбейтеміз. 6795 теңге бұл пойызға кетеді екен. Егер пойызбен барса, осындай ақша кетті. Ал егер автокөлікпен барса, 100 километрге 10 литр жұмсайды екен. Сонда бізде 400 километр болса, Павлодар Астана арасы бізде 40 литр бензин жұмсалады. Ал 1 литрдің бағасы 112 теңге болғаннан кейін 112-ге көбейтіп жібереміз. Сонда 4480 теңге көлікпен барса болады. Енді көлікпен барған үш адамға тиімді, бір көлікпен барса, сондықтан көлікте болады. Автокөлік 4480 теңге. 11 есепте заңдылықтан сұрақ белгісін орнатқан табу керек. Енді 12024 деген ол 2-ге көбейтіліп тұр. 24-ке 6-ны қосып тұрмыз. 30-ды 2-ге көбейтіп тұрмыз, оған 6-ны қосып тұрмыз. Демек сұрақ белгісінде 6-ны 2-ге көбейтеміз. 6-ны көбейтеміз 2-ге, 132 болады. Әрі қарай тексеріп көрсек болады. 132 алдын болса, 138 сағат 12 бүтін 276. Жауап С. 12-ші есепте қорапты жазып көрсеткен. Қораптың көлемін табу керек. Енді қораптың көлемін табу үшін ұзындығын, енін, биіктігін көбейтеміз. Енді бізде 3 түрлі сан бар, 6, 3, 4 деген. Демек оның көлемі 6 көбейту, 3 көбейтілген 4. Жауабы 72 болады. 13-ші есепте график берілген. 15 километрден кейін тоқтаған. Сол тоқтап тұрған минутын табуымыз керек. Енді 15 деген мына жерде тұр. Сондықтан мына 1 сағаттан бастап 2 сағат, енді 3 бөлікке бөлінген 2 минуттың арасы, сонда 20 минут деп ойлаймыз әрбір нені. 20 минуттан деп есептейміз. Сонда жалпы арасы 1 сағат 20 минут немесе 4 клетканы көбейтсек 80 минут деп алсақ болады. 80 минут. С жауап. 14-ші есеп 91-ден 99-ға дейінгі сандардың көбейтіндісі қандай цифрмен аяқталады? Енді 91 мен 99-ның арасында 95 бар. Ал 95-ті кез келген жұп санға көбейтсек, мысалы 96-ға дейін, ол бізде нақты 0-мен аяқталады. Ал кез келген сан 0-ге көбейтіндісі 0 болады. Сонымен бұл сандардың көбейтіндісі 0-мен аяқталады. Аула мен көкөніс өсіретін жер берілген. Осыларды қоршау үшін қанша метр шарбақ қажет екен. Енді мынау бізде көкөніс өсіретін жер ол квадрат болып шыққан екен. Сондықтан бұл 8-8 болса, мына жақ бізде ауланың ені 15 болады. Сонда осы кестеде берілген, суретте берілген сандардың барлығын қосамыз. Немесе былай істесек те болады. Ауланың несін периметрін тапсақ, периметр аула 25 қосылған 15 көбейтілген 2 кем болады? 80 болады. Аулаға 80 кетеді және де бізде мына 2 шарбақ қалды. Көкөніс өсіретіндер. Олар бізде 16 метр. Жалпы бізде 96 метр керек екен. Ит мысықтан 6 есе ауыр, шыққан мысықтан 20 есе жеңіл, бұзау 700 есе
ауыр тышқаннан. Бұзаудың салмағы М болса, иттің салмағы К болса, бұзау мен иттің салмақтары үшін қандай тұжырым дұрыс дейді. Енді ит бізде К болатын болса, ит. Онда мысық бізде К бөлінген 6 болады, 6 есе жеңді одан. Ал бізде тышқан мысықтан 20 есе жеңіз, онда К бөлінген 20-ны 6-ға көбейтеміз. 120. Және де бұзаудан дейді 700 есе жеңіл шыққан. Бұзау шыққаннан 700 есе ауыр деген солай жасақ болады. Бұзаудың салмағы M болса, ол бізде 720 есе екен. Енді бізде K мен M-нің арасында байланыс табу керек. M дегеніміз 720 мен 120-ны қысқартсақ болады. 6К. Яғни бұзау иттен 6 есе ауыр. Бұл жауап. График берілген 6 жылдағы бидайдың өнімі. Енді осыдан бізде орташасын табу керек. Орташаны табу үшін біз барлығын қосамыз. 27, 23, 26, 21, 29, 18. Барлығын қосып біз 6-ға бөлеміз. Онда 144 бөлінген 6 шығады. Ол дегеніміз 24 екен. Яғни орташа өнімі 24 екен. Ал медианасы деген бұл өсу ретімен жазайық. 18, 21, 23, 26, 27, 29. Яғни 6 болғандықтан, жұптан болғандықтан біз соңғы орта жағындағы екеуін аламыз. 23 пен 26-ны қосып, 2-ге бөлеміз. Яғни 49-ның жартысы. Ол 24.5. Бұл жауап болды. 18-ші жерде кесте берілген. Бұл жерде судың температурасының өзгеріс ауқымы мен медианасын табу керек. Өзгеріс ауқымы деген ол максимум мен минимумды азайтындысы айырма. Яғни судың ең жоғары уақыт болған несі 28 градус, ең төменгі температурасы 22 градус. Яғни максимум алынған минимум. Бұл өзгеріс ауқымы. Сонда 28-ден 22 градус. 6 градус екен. Енді медианасы деген тағы да ретімен жазсақ 22, 22, өсу ретімен жазсақ 23, 24, 25, 27, 28. 7 тақсан болғаннан кейін бұның дәл ортасы 24. Жауап 6 мен 24. Сіз жауабы. 19-шы есептен жол жалынған бас деген айналатында осы жолдың ауданын табу керек. Яғни суреттегі боялған бөліктің ауданын табу керек. Біріншіден үлкен фигураны ауданын табамыз. Ол 60 көбейтілген 35. Бұл 2100. Содан кейін кіші фигураның ішіндегі ақ пен оның ауданы 24 көбейтілген 35. 24-ті 35-ке көбейтетін болсақ 840 шығады. Ал боялған бөліктің ауданын табу үшін үлкенінен кішкентайды азайтамыз. 2100-ден 840-ты азайтамыз. 1260 шығады. Ағасының жаңғақтың жартысы, інісінің жаңғақтарының 5-тен 3 бөлігі екеуі тең екен. Ағасында жаңғақ саны M болатын болса, інісінде K болатын болса, онда дұрыс тұжырымды анықтауымыз керек. Ағасының жаңғақтар санының жартысы ол M бөлінген 2. Тең болады 5-тен 3 K. Бұл жерден енді есептейтін болсақ, 5M тең 6К деп жазсақ болады.
Y cevabı.